Қостанайда да президент шыршасына таңдаулы деген оқушылар жиналды. Олар алдымен экраннан елбасының құттықтауын тыңдады. Мерекеге облыс әкімінің өзі қатысып, балғындарды қуанышымен бөлісті. Қостанай облысында 100 мыңға тарта оқушы бар. Президент шыршасына соның 250-і шақырылыпты. Балғындар облыстың барлық аудан қалаларынан іріктеліп алынған. Олар бүгін жергілікті өнерпаздар ұсынған концерттік бағдарламаны тамашалады. Әсем әнмен көңілді биден соң балғындар өздеріне арнап жайылған мерекелік дастарханнан дәм татты. Бұдан басқа бүгінгі мерекеге келген әр оқушыға президент атынан бағалы сыйлықтар табыс етілді. Қазақстандағы барша елдер, барша отбасыларға жаңа жыл мерекесімен құттықтаймын. Еліміз тыныш, халқымыз аман болсын. Жаңа жыл бәрімізге де ортақ мереке. Бүгін барша балалардың атынан сіздерді құттықтаймын. Мен осындай қуанышқа толы мерекелер көбе берсе екен деймін. Президентке және осы іс-шараны ұйымдастырушылардың бәріне алғысым шексіз. Президент бізге жақсы оқып, тәртіпті болыңдар, бақытты болыңдар деді. Мен солай боларына сенемін. Надеюсь,